Менің каналымның тұрақты көрермендері және қонақтары орыс тілі сабағына да кезек келіп жетті. Бүгін 12-ші сабақ. Мен бүгін өзім орыс тілін үйреніп жүргенде қиналған, жаңағы жіктеуге, септеуге қиын болған сөздерді жинап, сол туралы сабақ өткізгім келді бүгін сіздерге. Яғни септелуі мен үшін қиын болған сөздер қандай еді? Олар мынандай сөздер еді. Рож, қарабидай. Пес, ит, собака деген түр бар, және пес деген сөз бар, дочери, қыздар, қыз балалар, дочь бір ғана қыз бала, дочери, қыз балалар. И род, ауыз, мысалы үшін. Енді осыларды қалай септейміз? Неден бастайық? Дочериден бастайық. Дочери көпше түрде қыз балалар. Ал дочеридің дочь деген қыз бала, бір ғана қыз бала деген түрін мен осы өткен сабақтарда сіздерге түсіндіргенмін. Сонымен дочери. Именительный падеж кто? Дочери. Родительный падеж нет кого? Нет дочерей. Дочерей деп өзгереді. Дательный падеж кому? Чему? Дочерям деп өзгерді. Ударение деп қоймын ғой окончаниесі. Мысалы үшін у него кого? Кого, мысал үшін, да? Родительный падеж. У него много дочерей. Оның қыздары көп деген сөз, е? Қыз балалары. Дос болып дұрыс жетіп жүрген қыздар емес, қыз бала, дочери. Келесі. Чему дочерям? Он дает слишком много свободы своим дочерям. Ол өзінің қыздарына, яғни қыз балаларына өте көп еркіндік береді деген сөз, е? Он дает слишком много свободы своим дочерям. Арғыра еттік. Я вижу кого? Я вижу дочерей. Тағыда айтамын. Жанды затқа кого деп сұрақ қоямыз. Винительный падежде. Жансыз затқа что деп сұрақ қоямыз. Творительный падеж. Кем чем? Доволен. Доволен дочерьми или же дочерями деп жазуға болады. Бірақ көрінесе менің естіп көріп жүргенім дочерьми. Так, арғыра еттік. Предложенный падеж я думаю о ком, о ком, о дочерях. Бір сөз осы, келесі бір сөз пес. Именительный падеж кто, что, пес. У меня есть пес. Вот, мен мына жерде неге бас әріппен жаздым пёсты, себебі пес деген және фильм бар. НТВ-дан көрсетеді. Сол фильмді мен мына жерде өзіме мысал қып алдым. Мне нравится фильм «Пес». Там снимается мой любимый актер Никита Панфилов. Родительный падеж. Кого? Чего? Пса. Пес, енді пса деп өзгереді. Бұрын мен пёса деп айтатқан олай емес. Йо түсіп қалады, пса дейміз. Но у меня нет такого пса, как у него. Дательный падеж. Кому? Чему? Кому? Псу. Жануарларға орыс тілінде кто деген сұрақ қойлады, соны есімізден шығармаймыз, е? Ол жануарлар, адамдар сияқты. Кто деген сұраққа жауап береді. Келесі, я чему, я рад псу, да? Псу дали укол. Кому дали укол? Псу дали укол. Пёсу демейміз. Мен өзім басынан кеткен қатен айтып отырмын, е? Псу дали укол, так как он немножко приболел. Келесі, винительный падеж. Вижу кого? Вижу пса. Вижу пса моего, мой любимый пес нашелся. Келесі. Творительный падеж. Кем? Псом. Он доволен своим псом, который охраняет его детей. Доволен кем? Доволен псом. Я думаю о ком? Я думаю о псе. Думаю о псе, который снимается в фильме «Пес». На «Пес» дегенді тырнақ шағалу керек болып, ұмытып кетпін, е? Келесі қиын сөз рож. Рож. Өткенде сабақтарда түсіндіргенімдей мягкий знак жазылып тұр. Бірақ та рож демейміз, е? Рож. Ж, ш мягкий знак жазылса да жуан дыбыс береді, е? Оны есімізге сақтаймыз. Сонымен рож қарабидай. Қарабидай қазақ тілінде тек қана жекеше түрде қолданылады қарабидай. Қарабидай алқабы, қарабидай ектік, қарабидай тұқымы, тағы да басқа. Бірақ орыс тілінде қарабидайдың көпше түрі де бар екен. Сразу екі мысалды көрсетіп тұрмын, міне.
именительный падеж что рож жекеше түрде көпше түрде ржи болот. Осы баяда біздің бала кезімізде тамаша деген әзіл сықақ не болған бағдарламасы сонда осы рож туралы осыны септеге байланысты әзіл сықақ мысал болшы сол есімізді отыр қазір ржи ржу деп отыратын шынымен де бізге қиын ғой қазақтар маған да осы қиын болды бір кезде келесі ничего бір ғана түрде болса ржи болады ал көпше түрде болса нет ржей болады иә да чему дать ржи жекеше түр дать ржам көпше түр винительный падеж вижу что вижу рож көпше түрде вижу ржи доволен чем рожью а көпше түрде ржами винительный падеж думаю о чем о ржи көпше түрде о ржах болады иә мысал үшін мешок ржи қарабидай бір қап қара бидай деген сияқты немесе иә бір қап қара бидай жители деревни сеют рожь ауылдың адамдары қара бидай егіп жатыр нам с рожью в этом году повезло жекеше түрде де айтуға болады көпше түрде де айтуға болады нам с ржами в этом году повезло біздің қара бидай биыл жақсы шықты деген сөз иә богатый был урожай өте көп қара бидай жинадық деген сөз осындай сөздер бүгінгі сіздердің назарларыңа ұсынғым келген сабақ осы әдеттегідей сіздерден пікір күтемін каналға жазылғандарыңызды қалаймын ұмытпай жазылыңыздар осы сіздерге беріп жатқан тегін еңбегімнің бір қарымы болсын каналыма жазылып қонақ статусынан тұрақты көрермен статусына ауыссаңыздар онда мен өте қуанышты болар едім сонымен өзіңізге септеуге е қандай сөз қиыншылық келтіріп жүр қазір орыс тілінде сол сөзді жазсаңыз онда соны септеп сіздерге мен түсіндіремін сонымен келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар